Karısına da datuğa bayan ınlana kabarlaydı. Jağın şaşının top düzülde jene de kardın top yürüğüne baylanıstı. Kalanın kibir bölüklerinde su jinaldı. Sol jayla kala tırgındarının oydu kirmini baytan bola. Su taskını bul barlık baska türlerin içindeki en köp tarağanı bolıp sanaladı. Kalıptasudun negizgi faktor jağın şaşının köp mölşerden emese kısqı eruüdü bolıp aluğa boladı. Bul akır sonunda su dengeyin jogarlatadı. Su taskını nemese kepterlistin ayırmaşılığı belgili bir jelikte erekşelenbeydi. Köp jağdayda su taskını uzakka sozulmaydı. Sonumen birge osu uaqıt aralığında su dengeyi aytarlıktay artuu mümkün. Bul adam ölümü, tırgın üylerden joyuluğu, nemese ekonomikalı zalal. Su taskını üylerdi, jolдарды, köprilerdi kıratadı. Aul şarvaşılığın buzadı. Хотел вам как бы сказать, что в связи с резким потеплением ауа райының жылыну қаупіне байланысты біздегі көшелер әсіресе Гамма және Шәкәрім көшелері аралығында көріп тұрғандарыңыздай су түскені белгілі. Соның салдарынан көлік қозғалысы қиындады. Сонымен қатар адамдарды жолдан өте алмай, айналып өтуге мәжбүр. Бірақ та қазіргі таңда Семей қаласының әкімдігі бұл мәселені жан-жақты шешіп жатыр. Көп көшелерді судан тазартып жатыр. Семей қаласының басшылығына көп рахмет. Не обойти? В связи с тем, что они воду вот сейчас ребята Зеленстроя приехали выкачивать. Молодцы. Әр учаскеде Семей қаласы әкімдігі мамандары кезекшілік етуде. Қала бойынша су айдауға барлық қажетті техника жұмылдырылған. Еріген суды тазарту жұмыстары жұмысшылардың күшімен үлессіз жүргізілуде. Барлық жұмыстар 24/7 режимінде жалғасатын болады. Сондай-ақ коммуналдық қызметтер су басқан учаскелерге суды күшейтілген режимде үздіксіз тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Соңғы 5 тәулікте 10 мыңнан астам су сорылды. Сонымен қатар 7 мыңнан астам суды айдау жұмыстары жүргізілді. Байғазиев Мағжан, Назым Нұрымбеков, Ғалижан Сәкенов, Арлан Исаков, ТВК 6 телеарнасы.